Алматы облысының тәртіп сақшылары енді Қапшағай су қоймасында да кезекшілік атқаруы мүмкін. Ол үшін арнайы гидроциклдер алу көзделген. Бүгін облыстық әкімдіктегі жылдық орындылаған жиында полицейлер осындай ұсыныш жасады. Басқосуда сала мамандары өңірде қалыптасқан қылмыстық ахуалды саралады. Өткен жылы Алматы облысында 27 мыңнан аса қылмыс тіркелген. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 7%-ға көп. Құқық бұзушылықтың басым бөлігі ұрлық-қарлықпен байланысты. Сондықтан облыстың бас полицейі биыл өзгенің дүниесін оңай олжа көретіндермен күресті күшейтпек. Мал ұрлығына қатысты жергілікті әкімдік, шаруашылық жетекшісі және полиция арасында үш жақты меморандум жасадық. Енді барымташыларды ұстауға күш саламыз және жеке үйлер мен пәтер тонаушыларды ұстауға баса мән беретін боламыз. Қылмыстық әрекеттер көбіне облыстың оңтүстік аймағында өршіп тұр. Яғни Қарасай, Талғар, Еңбекшіқазақ, Жамбыл, Іле аудандарында жиі болады. Осыған байланысты полицейлер халық жиі шоғырланған елді мекендерге бейнебақылау камераларын көптеп орнатпақ. Обеспечен видеокамерами больших районов приближенных города Алматы. Алматы маңындағы үлкен аудандарда, яғни Іле, Еңбекшіқазақ, Талғар, Қарасай, Жамбыл аудандарына көшіп келушілер көп. Қылмыстық оқиғалардың жиі болуы да сондықтан. Құқық бұзушылардың алдын алу үшін биыл Қапшағай қаласына 300-ден аса камера қойылды. Аудандардағы бақылауды күшейту мақсатында биыл 515 сыртқа бейнебақылау камерасы сатып алынады. Қазіргі таңда облыс аумағында 900-ден астамы жұмыс істеп тұр. Былтыр олардың көмегімен 120-дан аса қылмыстың ізі суымай ашылған. Биыл 6,5 мың ұрлық қарлық әшкереленіп, 463 ұрлықпен айналысатын топ ұсталды. Олардың 128-і пәтер тонауды кәсіп етсе, 71-і барымташылықпен шұғылданған. Осы жылы 1145 бас мал иесіне қайтарылды. Шамамен 80 миллион теңге заңды иесіне қайтып берілді. Тәртіп сақшыларының материалдық техникалық базасын нығайту жұмыстары биыл да жалғасады. Осы жылы сала мамандарына 1000-ға жуық қызметтік планшет, әрі 136 автокөлік беріледі. Одан бөлек полицейлер 3-1 гидроцикл алуды жоспарлапты. Онымен Қапшағай жағалауында кезекшілік атқармақ. Қалалық жағажай аумағында демалушылардың гидроциклі балықшылар ауына оратылатын жағдайлар болады. Және де толқын көтеріліп, суға кететін кездер кездеседі. Осында жағдайдың алдын аламыз. Бізде бұл жұмысты атқаратын мамандар бар. Бұл мәселені балық инспекциясы және төтенше жағдайлар саласы қызметкерлері бірлесіп талқылаңыздар. Әр сала өзінің функциясын нақтылап алу керек, кімнің неге жауап беретінін анықтаңыздар. Біз қолдау көрсетеміз. Сонымен қатар биыл 20 тәртіп сақшысы жұмыс орнымен жапсарлас салынған тұрғын үйлерге қоныстанады. Учаскелік пунктпен баспана салуды Алматы облысы республикада алғашқылардың бірі болып жүзеге асырды. Бүгінгі күнге дейін 220 нысан бой көтерген. 220 нысанның барлығын өзім тексеремін. Мен бара алмағандарының бейне жазбасымен фотосын түсіріп беріңіздер. Олардың барлығы біргелікі болуы керек. Ортақ стиль болуы қажет. Арнайы ауласында ойластырыңыздар. Алматы облысында аса ауыр қылмыстар саны азайып, ашылу көрсеткіші 92%-дан асқан. Басқосуда қандықол қылмыскерлерді ұстау, олардың кінәсін дәлелдеуде белсенділік танытқандар облыс әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Қатарында Нұрболат Шаму да бар. Жас маман осы жылдың үздік тергеушісі атанды. Бұл тек менің емес, барлық ұжымның, полиция департаментінің қызметкерлерінің де еңбегі деп санаймын. Яғни бір қылмыстық істі ашу мақсатында жедел уәкілдің криминалистикалық мамандарының және полиция учаскесі инспекторларының еңбектері аса зор болып табылады. Сол себепті берілген антымызға сәйкес әріде қылмыстық істерді ашып, сотқа жолдауға, қылмыскерлерді жауапкершілікке тартуға міндеттенеміз. Өткен жылы полицейлер 4 тонна есірткі тәркілеген. Олар тасымалдап сатпақ болған 500 адам ұстады. Сонымен қатар бұрынырақ іздеуде жүрген 300-ден аса күдіктіні қолға түсірді. Жетістіктер мен кемшіліктер сараланған жиынды қорытындылаған облыс әкімі тәртіп сақшыларынан жұмыс сапасын жақсартуды талап етті. Шыңғыс Қалден, Айбек Ақшолақов, Жетісу телеарнасы.